Эгей теңізінде мигранттар мінген қайық суға кетіп, 11 адам мерт болды. Олардың 3-еуі бала, тағы 7 адамды Түркия жағалау қызметкерлері құтқарып үлгерген. Оқиға елдің батысындағы Куша Далси қаласының жағалауына жақын маңайда болған. Ал қайыққа мінген босқындар Грекияға жетуді көздеген. Айта кету керек, бұл келінсектер дағдарысы 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең ауқымды көш болып отыр. Осының салдарынан биыл Еуропа елдеріне миллионнан астам босқын кірген. Олардың дені Африка мен таяу шығыстан шыққан.